Шымкент қалалық туризм және сыртқы байланыстар басқармасы жылды сәтті қорытындыламақ. Қалаға келетін туристер саны жыл сайын артып келеді. Шымкент республикалық көрсеткішке сәйкес шаһарға келетін туристер саны бойынша үшінші орында тұр. Мәдени іс-шаралардан бөлек түрлі турлар, роуд-шоулар ұйымдастырылып жатыр. Туризм басқармасының жыл бойы атқарған жұмысы жайлы әріптесім Лаура Сарман сала басшысынан сұхбат алған еді. 2022 жылдың қаңтар маусым айларында Шымкент қаласының туристік орындары және қаламаңдағы туристік орындарға жалпы саны 78 экскурсия ұйымдастырылған. Экскурсияға жалпы саны 3357 адам қатысқан. 2022 жыл балалар жылы болып бекітілуіне байланысты экскурсиялардың басым бөлігі жасөспірімдерге ұйымдастырылды. Сонымен бірге туристік орындардың инфрақұрылымын жетілдіру мақсатында Қарат ауданы әкімдігімен бірлесе Сайрам тұрғын алабында орналасқан Ибрагим ата мен Қарашашана кесенелерінің аумағын абаттандырудың эскиздік жобасы әзірленді. Одан бөлек біз тағы да оқығалы туризмдерге көп көңіл бөлеміз. Ол халықаралық стандартқа сәйкес. Осы жылда бізде жыл басында өзі біз әсіресе шетелдіктердің арасында Наурыз оңтүстіктен Шымкенттен басталады ұғымын біз қазіргі таңда қалыптастырып келе жатырмыз. Өйткені бірінші көктем Шымкентте оңтүстікте басталады. Солтүстікте шығыстарда қар жатқан кезде бізде жап жасыл болып Наурыз ерте тойланатын болады. Соның шетелдіктерге біз ол біраз біледі. Бізде мынау статистика бар, соған сәйкес шетелдіктер басым бөлігі көктемде сол Наурызға келеді бізде. Соның аясында біз мынау Шымкенттің 2000-ға жуық тамақтану орындары бар. Солардың біз жәрмеңкелерін ұйымдастырдық Наурыз айында. Оғанда бірнеше туристер кеп қалаға келді. 20 мыңнан астам жалпы қонақтарды күттік. Ол жерде де біздің іс-шара ұйымдастыратын кезде самолеттан бастап, скатпен бізде келісім шарт бар. Шымкентке келе жатқан кезде олар біздің сұранысымызға сәйкес ақпарат беріп отырады. Сондай Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғаммен бірлесе Қазақстан бойынша Neo Nomad гранд турлары әзірленді. Аталған гранд турға Шымкент қаласының Шымқалай тарихи этномәдени кешені енгізілді. Кешен аумағында республика бойынша бір дизайндағы арнайы фоторамка орналастырылған. Сонымен қатар маусым айында Визит Шымкент туристік ақпарат орталығының бастамасымен және Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының қолдауымен түркітілдес мемлекеттердің туристік орталықтарының тұңғыш халықаралық слеті өтті. Қазір республика ғана емес, тмд бойынша ең үздік мемлекеттік ресепшн Визит Шымкент болып отыр. Жыл басынан бері көрсеткіштер ол қаншама имидждік іс-шаралар өтті. Маркетинг ілгерілетуде дегі неше түрлі компаниялармен, неше түрлі мекемелермен бірлескен жұмыстар жасалды. Жалпы ақпараттық жұмыстардағы біздің басты қаладағы көрсеткіштері, экскурсиямен көрсеткіштері жылдың басындағы біздің өзіміздің жоспардан тым екесеге де асты деп айталамыз. 2019 жыл келушілердің саны 249313 адам болған, ал 2018 жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 140%-ға жоғарылаған. 2022 жылдың 9 айлық экспресс статистикасы бойынша Шымкент қаласына 335242 адам келген. Лаура Сарман, Рулан Рустемов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.